Ақмола облысында 7000-ға жуық татар тұрады. Оның 3500-нан астамы көкшетаулықтар. Олардың барлығы қаланың татар мәдениеті орталығына біріккен. Қоғамдық ұйым 1990 жылдан бастап жұмыс істейді. Қазақстандағы татулық ассамблеяның құрылысында еліміздің бетке ұстар дүниелері біздің басты құндылығымыз дейді орталық мүшелері. Көкшетаудағы татар мәдениеті орталығы биыл ассамблея жылы болғандықтан шаруаларын жирата түскен. Мәселен, Ғалия Бану ансамблі облыс орталығындағы шаралардың көбіне белсене қатысады. Сол себепті де достық үйінде әрдайым дайындықтарын пысықтайды. Ал орталық ұйымдастыратын шаралар алдын ала талқыланып, егжей-тегжейлі әзірленеді. Ағымдағы жылы атқарылар жұмыстардың ауқымы көп. Ежегодно мы проводим. Біздің жылда өткізетін, яғни дәстүрге айналған шараларымыз, мерекелеріміз бар. Сабантойды жыл сайын дүркіретіп ұйымдастырамыз. Оған тек қана татарлар ғана емес, қазақтар да, өзге ұлт өкілдері де қатысады. Жақын арада бірқатар шығармашылық кештер өткізбекпіз. Ал 17 наурызда орталықтың құрылғанына 25 жыл болады. Ол да біз үшін атаулы күн. Жұмыстардың бағытын арнайы сайланған шығармашылық топ анықтайды. Олар әрбір шараның тиімділігін, қажеттілігін және беретін нәтижесін бағалап барып қана жұмыстарды қолға аламыз дейді. Себебі барлық шаруа өзінің оң нәтижесін беруі қажет. Бұл ретте жастар тәрбиесіне ерекше көңіл бөлінеді. Оларды әрдайым белсенділікпен биіктен көрініп жүр. Живем в Казахстане, в мире согласии, у нас нет никаких принуждений. Бізге мол мүмкіндік ашылған. Жастар қанаты кез келген уақытта жиналып, өзіміздің жұмыстарды істей аламыз. Туған тілімізді меңгеруге де жағдай жасалған. Біздің қатарымызда жұмысшы жастар да, студенттер де, оқушылар да, тіпті кішкентай бүлдіршіндер де бар. Орталық мүшелері ұрпақтар сабақтастығына ерекше көңіл бөлген жөн деген пікірде. Қазақстан ортақ отанымыз, сондықтан оның өркендеу жолында барлығымыз талмай еңбек етуіміз қажет дейді татар мәдениеті орталығындағы жандар. Ермек Елберген, Хайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетау.